Сәлеметсіздер ме, әріптестер, достар? Бүгін мен сіздерге күнделікті таңертең айтатын әдемі сөздер, дұғалардан кейін айтылатын медитация сөздерін айтатын боламын. Осыларды күнде қайталап жүрсеңіз, сіздің күніңіз шаттыққа толы болады, өз-өзіңізге сенімділік пайда болады. Менің қолымнан бәрі келеді. Күн сайын өмірдің тамаша сәттерін сезінемін. Менің жолым болғыш. Мен өзіме сәттілік шақырамын. Қолымнан бәрі келеді және мен еш нәрседен қаймықпаймын. Мен адамдарға сенемін. Менің қалаған нәрсем орындалады. Мен бақытқа сенемін. Өмірім тамаша және күннен күнге мән мағынасы артып келеді. Менің өмірлік күш қуатым күннен күнге артып келеді. Мен өзіме тапсырылған шаруаны сәтті әрі жеңіл атқарамын. Менің денсаулығым жақсы. Менің табысым артып келе жатыр. Мені ақша жақсы көреді. Мен күн сайын көп ақша шақырамын және ол маған келеді. Мен өзіме келер табысты қуанышпен қарсы аламын. Мен қазір-ақ оны қабылдаймын. Міне, достар, осы сөздерді күнделікті қайталауды әдетке айналдырсаңыз, өзіңіздің сенімділігіңіз арта бастағанын байқайсыз. Келесі кездескенше.